Ағам, негізі өмір жын қуаты мен жан қуатынан тұрады да. Иә. Қарап отырсын, анализ жасап, зерттеп, өзінің жанұяңды, өзінің жаңағы әулетінді, өзінің қоғамды, бәрі жын қуат пен жан қуатқа байланысты екен. Жын қуатты көбейткен сайын, ол көбейе береді екен. Қазір қоғамда сондай болып жатыр. Енді бұның төменгі дәрежесі бойы Абай атамыздың бәрін, Абайдан атамыздан сөз қалмаған ғой. Ақыл, қайрат, жүрек үшеуі ғылымға жүгінді дейді. Біз үшеуіміздің қайымызсымыз басшы болуымыз керек деген да, қайсымыз басқаруымыз керек деп. Сол кезде әр қайсы өзінің айтқан ғой, ақылдың өзін айтқан, ақыл сенде кейде теріс қибырылып кетесің деп. Қайрат сенде көп нәрсені сен жаны осындай атқарасың, бірақ кейде сен өз ұлымдыққа да сен қосылып кетесің деп. Сондықтан енді бұл бұның ішіндегі сендердің ең дұрысы жүрек деген да. Жүрек енді көп қателеспейді. Жүрек сол болатын деп. Сондықтан мына сендердің жүрекке бағынғандарың дұрыс деп. Сонда жүрек ғылымға бағынады. Бұл неден шығады? Бұның ар жағында мынау ақыл біз жанымыз біз жүрекпен байланысты. Жүрек тоқсата жанды біз тастап кетеді неге? Жанның орны негізгі байланып тұрған жүрекпен байланысты. Енді жанның орнын біз енді оны кезінде өте бойдағы атамыз қойды жүрегіне пышақ тығып алған, сөйтсе өліп қалады дейді. Басынан бұрылған, сөйтсе тағы өліп қалады дейді. Сонда айтқан әттең менде көретін нәрсе жоқ, мен жанның қайда екенін таба алмай жүрмін. Енді жан жүректе болатын болса, бастан тұрғанда не өліп қалады деп. Сондықтан жан деген не? Ол жан адам бүкіл жан жүрек қан тамырмен бәрі қамтып тұрады ғой. Сонымен жүректе болатын жүрек арқылы жан бүкіл барлық біздің тәнімізді қамтып қозғалтып тұрады мінекей. Жан қозғалтады. Жансыз біз ешқандай да біз қозғаламыз. Сонымен қайрат дегеніміздің өзі жын осы. Жын болмаса қайрат жоқ. Сол біздің қайраттылығымыздың саны 72 адамзатқа берген. Ана Алланың ғайбат қуаты дейді. Қайрат неден пайда болады? Қара қуаттан басталады. Қара күш дейді ғой. Ол күш қара күш. Біз сол шамамызға қарай мына жынды меңгеруіміз керек. Сол жынды меңгеру үшін біз енді егерде адам атада енді адам атадан Хауадан бөлініп шыққан кезде ол 11 қабырға даналықпен бірге бөлініп шыққан. Яғни жан даналықпен бірге жүреді дегенбіз. Осындай жан енді жанның түрісі ақ, жан аққа. Ақ жан мінекей. Неге ақ кірсе жан кіреді деген сөз. Ал жынның түсі қара. Бірақ оны масқапшылар айтқан жын емес. Олар бейімделген жындарды айтады. Ал егі жалпы ол Алланың ғайбат қуаты ғой. Енді жын деген ол ажал. Жын деген әзірейіл. Жындардың ең қуатты жын әзірейіл. Мінекей. Ең қуатты жын әзірейіл. Періште ғой. Періште мінекей. Қара. Әзірейіл қара түсті. Жаныңды алады мінекей. Жан алушы қара. Қараға жан тартылады. Ақты жұтып алады. Сондықтан қараның өзі 8 түрді ішіне жұтып алады. Ақты ішіне 8 түрден тұрады. Көрің осылай ғой Алла тағала жаратып қойған. Бірақ тең емес екеуі. Қара мен ақ тең емес. Мінекей енді осының ортасында Алла тағаланың берген ол нұры бар, ол бұл ақыл. Егер де Алла тағала бізге ақыл беріп тұрмайтын болсақ, біз шынымен хайуанға айналып кетеміз. Мына хайуанға белгілі ақыл берген. Хайуанда да ақыл бар. Бірақ хайуанға ой бермеген. Адамға ақыл беріп қойғанда, адамға бірақ сол Алла дін сұрған ойды іздеуге беріп қойған. Біз дін арқылы біз ойды іздейміз. Біз ақылды емес. Ақылды қайдан аламыз? Біз ақылды өзіміздің ділімізден, өзіміздің тілімізден, өзіміздің әдет құрып, мына ата ана осы мәдениет әр ұлттың өзіндік ақыл болу керек. Біз арабтың ақылымен өмір сүруге болмайды. Бізге өзбектің ақылымен де өмір сүруге болмайды. Бізге мына 30 елдей боламыз деп олардың ақылымен өмір сүруге болмайды. Қазір мінекей өзіміздің тағдырымыз бар. Өзіміздің тағдырымыз біздің қазақтың ақылы керек. Ата бабамыз берген не мирас қылды? Ақыл деген не ол? Ақыл сөз. Мінекей сөз үзілмей ел үзілмейді дейді. Абай атамыз қазақ үзілмей әлем үзілмейді. Иә, Абай атамыз сөз деген қазақтың сөз ең ұзын деп неге айтқан? Қазақтың ақыл ұзын. Ақылды, яғни біз әлемді қамтып ойлаймыз. Сондықтан біздің ақылымыз болғаннан кейін бізге Әбілес қалай да ойды терістеп ойды ажырату керек қазақтан. Ой ажырады ма? Қазақ деген ақылман болып кетеді. Баладан бастап бүкіл әлемге ақыл айтып кетеді. Қазір қарасаң жастар деген бәрі ақылды ғой шеттерінен. Айтпайтын жоқ. Қазір ана 3 жасар балаға дейін ақыл айтады. Ана 3 жасар балаға дейін ақыл айтады, сен түзетіп отырады.
Бәрі ақылды. Бұның бәрі ақылдан пайда болады. Сондықтан біздің ақылымыз, сөзіміз, сөйлеп үйрендің ба, ақыл қоса келеді да. Бірақ ойды Алла Тағала таза ақыл, мінекей, таза ақыл ой. Ойды жаратқан, соны жаратып қойғанда сол ойды меңгеруге сынақ қойған. Ойшылдық меңгеру сынақ. Ойшылдық үлкендерге тән іс та, мінекей. Қазір масхаппен ешқашан да ойшылдық меңгере алмайсың. Тарихатпен сен ешқашан да ойшылдықты меңгере алмайсың. Олар айтады да, біз ілімді меңгеріп жатырмыз дейді. Жоқ, ой қуатқан ана ойпаттарда тұр. Әулен билерімізде тұр. Ой қуаттарын Алланың сүйген құлдары арқылы ғана. Барлық нәрсе ойдан пайда болады. Ойдан. Мінекей. Сондықтан бұл деген ойды біз сондықтан ойбай деп айтпа дейді. Өйткені ойдың теріс жағы да бар. Мінекей. Оған байлықты қосатын болсаң, дүниені қосатын болсаң, айтпа дейді. Ойбайдың байлық қойынды. Байлық досың, ой Алланың таза ақылы үні. Онда шек жоқ, мінекей. Шексіз. Мінекей осындай алайда қазір мына масхаптың азығын ол алған жындарды айтып отыр. Олар шайтаннан болған жындарды айтып жүр. Шайтаннан ғанды, адам арқылы өндірген жындардан айтып жүр да. Ал ана жын Құранда тұрған жын, ол бөлек жын. Ол бізге бұлатын қара қуат. Енді сондықтан біздің тазалығымызға біз қазақ халқы ақ нәсілдіге жатамыз. Яғни бізде жан қуаты көп. Біз әлемге жан беруші халықпыз. Біз осы жан арқылы біз әсер ете аламыз. Жан арқылы біз табиғатты түземіз. Жан арқылы әлемді түземіз. Мінекей, қуат жан арқылы ғана ғылымға жалғанасың. Сондықтан мына Назарбаевтың айтқан біз ғылым деген осының бәрі ақмақтық. Латын арқылы ғана, оның жан арқылы ғана ғылымды болады. Жан арқылы ғана, жын арқылы ғылымды болмайды. Қара ол. Жын арқылы білімді болады. Әбілсізге жалғанады, жын арқылы білімді болады. А жан арқылы ғана ғылымды болады. Міне осы жағын негіз сонда жүрек, сонда Алланың елшісі айтып кеткен. Адамдар садақасының көптігіменен, намазының көптігіменен, амал әрекетін көптігіміз, оның жүрегінің тазалығымен ғана жәннатқа кіреді деген. Міне, танасыз? Біз садақамыз, амал әрекеттеріміздің бәрі неден? Біз белгілі түрде жын қуатын меңгеру үшін береміз. Садақа да бүкіл амалдарың бар жан қуатын емес, оны жын қуатын меңгеру үшін береміз. Осы жағын мына көбісі білмейді да. Ал жан қуатын қалай меңгеремін? Жан қуатын біз ерлі зайыптылық арқылы, ұрпақты көбейту арқылы меңгереміз. Осы жағын көрдің. Болмаса сен садақыңа жан бермейді. Ада. Сен жының арқылы тазартасың, жүктеріңнен тазарасың, ата бабаңнан келатқан жаны шайтаннан болған жындарды сен меңгеріп тазартасың деген тұқымдағы. Ал жанды тек қана сен әйелдер арқылы, әйелдің. Сондықтан қазіргі жылда біздің әйелдердің тәрбиесі, осы әсіресе ата жолынан қазір отқан бұл ең бірінші орында тұр. Әуелі халыққа жан беру керек. Жан беру үшін бізде қазір 90% әйелдер осындай болатын болса, сол кезде 15% еркектер жанын ене бастайды. Соның өзі жетеді. Еркек алға шықты дегенше болды, ол әлемде бәрде өзгере бастайды. Қазір жайда бізді еркекті алға шығамын, өйткені барлық жаңағы қызтекелік дейді ғой, шәкәріміз айтқан қызтекелік. Біздің дінімізде қызтекелік. Өйткені мына әйелдер меңгерген, әйелдер түсінген, сен сол білім болатын болса, сол ілім болатын болса, сол іліміңді, біліміңді әйелдер де түсінетін болса, ол сен қызтекеліктен әлі өте алмаған перілік дәрежеден. Енді сенің түсінгеніңді әйелдер түсінбейтін болса, онда сен алға шыққаның мінекей. Бірақ сен жынды атанасың. Қазір енді масхаптың білімін кез келген мектеп оқушына дейін оқып түсініп алады. Түсінік, солай ғой. Бәрі ғой намаз оқиып, бәрі ғой қарапайым. Тарихатшы сопы болу деген түккіде тұрмайды, сен пірге қол берсең болды. Сен қалай болсаң да, сен қалқаш болсаң, пірге қол берсең болды дейді да. Сен сопы болдың дейді. Қараш кәдім, жастар да, ана әйелдер де бәрі өзінше осы сопы болдым деп жүр да. Мақтаныш. Анау Яссауи кезінде оған тек айқайлап зікір салсаң болды. Жаның бас жүр, жаның аш жүр, бәрібір. Ал ата жолының қазірі, мысалы, осы менің осы уақытқа дейін жаздырмаған, Алла Тағалан жаздырған білімнің өзін, әлі осы ата жолында ең керемет жетілгендердің өзі әлі толық меңгерген жоқ. Мен күтіп отырым да, осы толық меңгерген кезде мен тағы жазам. Ол кезде, мен сен осыған дейін дайындық керек, қазір мен сендерден қарайда ол кезде алшақтан мені ішкіміздемеу керек. Толық берген Айболат болу керек, толық берген Қалкен болу керек. Кез келген еркек сөзі мен мүсімді атқарып кету керек та, мен іздемеу керек қалып.
сендерден тым болу керек. Сондықтан қазір осыған келеді. Бұны мысалы қазір Назарбаев та түсіне алмайды, ажалын білмін. Керемет деген алып отырған ақын жазушылар да түсіне алмайды. Олар түсіне алмайды. Одан гөрі біздің ата жолындағы, әлеуметтік қауымдағы ана қатындар жақсы түсінеді. Қазір қатындардың ақылы Назарбаевтан, Тоқаевтан асып кетті. Асып кетті. Ақыл өсіріп отыр. Бірақ ой демес. Ойлау қабілетін өсіру үшін еркек керек мінекей. Осындай жерде мінекей біздің бәйбішемізбен арасында ақыл өсіп кетті де. Ақыл өскеннен айтты, болды сен мен айтқаныммен жүресің деді. Мен айттым, айналайын мен кітап жазып отыр ғой маған дедім. Жоқ, сен өзің оны оқыма дедің ғой дейді. Енді мен айтқаныммен сен отыр десем отырмын, тұр десең тұрасың деп. Балдардың өзі сөйтіп мен қарсы шыға бастым. Ана атаң алжып кетті деді, ана немереме деген қаша бастады. Түсіндім, болды, бітті енді. Бітті енді, ол өз жерде ол ондай ортада мен тұра алмаймын оны, болмайды. Міне осыдан кейін қазір мына жерден маған айтыр, маған ақыл айта бастаған шығарып жіберемін. Келмей қой деп. Өйткені оған ол жеткен жоқ қой. Ақыл айта бастадың ба, ақылын толдың ба, бөлек жүр мінекей. Сондықтан қазір бір адамға мына табынып кетуді осы ең жаман нәрсе. Біз қазір бір адамға Назарбаевқа табындық та. Орысша айтқанда не создай себе кумир дейді. Мына тұлға елді бір адам басқару керек қой, бірақ бір адамға табынуға болмайды. Ол адам ана өзінің белгі дәрежесінде ғана ол маман болу керек та, алдан кешін. Шымшық сойғысаң да қасапшыға сойғыз деген. Назарбаевқа рухани өмірді беріп қойған ақымақтық болды міне. Ол ақымақ кімнен шығады? Осы жазушылардан бәрін. Жазушылардың басты кім болуысын, сон Назарбаев тағайындап отырған ол ақымақтық міне. Әр саланың бұны ғылым болу керек та, ғылым мектебінде жиналу керек. Ғылым алқыр басқару керек. Сол Назарбаев пен Тоқаев сол ғылым мектебімен ақылдасып отыру керек. Мінекей. Мынау дұрыс па деп? Өздері ғылым ғой. Сонда ол парламент шешпеу керек. Бұны ғылым мектеп. Ғылым мектебінен ғылым енді ғалым адам кім деген ол әулие болу керек та. Ол тақуа болу керек, әулие болу керек. Құдайдан хабар оның зікі міне, соны үлгісін біз қалыптастырдық қой қазір. Бар. Кез келген қазір мысалы маминнің бүкіл кінібісін біз кішкентай осы ана топ ата жол соларды халықтың алдында оны төмен тұрған дәлдеп бере аламыз да. Дәлдеп ме? Көріп келдіктен. Олар бүкіл аппараттарын қойсын, бүкіл мысалы қазір қауіптен ана шекарадан өткізсін бір наркотик несін. Біз осы үйде тұрып қандай машинамен келе жатқан, оны кім алып келе жатқанын айтып бере аламыз. Міне осы тұрмын ғой, енді сонда көрдің бе қазіргі жағдайда бүгін төмендеген сонда біз қытайлық деңгейге түстік. Біз қытайдан емес, өзіміздің ішіміздегі қытайлық нәсілдерден, ел басшылардан қорқуымыз керек. Техникаға сенеді ғой қазір адамдар. Мына техника дамуы шексіз аға. Бірақ адамның рухани өсуі де шексіз. Осындай жағдай тағы осы Алматыдан басталды. Алматыға барғаннан кейін мен енді бір мына темір болып пышаққа құмарымды темірін. Бір керемет пышақтар болады. Енді бабамызда не жасан ұсталық бар ғой енді. Сөйтіп жүріп енді менің бір жақсы бір пышағым бар, жақсы соны қабыменен кәдімгі қолданатын ғой. Енді бірдеме жесең де керек қайта өкесін. Соны сумкамен салып жүремін. Сөйтіп жүріп қалып кеше Алматыдан пышақ алдым. Сөйтіп жүріп енді вокзалға келсем, маған вокзал кірген кезде тексеріп тұр да. Ана пышағыңыз не дейді? Пышақ дедім айналайын, мен түрме қарасай дедім да үлкен. Пышақ керек ол, пышақсыз адам өмір сүре ме деп. Жоқ, біз тексереміз дейді онда. Сол жерде тағы ұрыс басталды. Неге тексересің, көріп тұрсың ғой пышақ екенін деп. Сонда мен қазір түрмеден шыққан адамға ұқсаймын ба жұртты өлтіруге деп дедім да. Көлеңкемізде қарасай, түрме қарасай, мен емес сен жындысың дедім да жалаң басып отырған. Сен жындысың, мен емес деп. Мен жынды көріп тұрсың ба дедім да. Сөйтіп ем анау алды да осыны енді пакет өзің қара дедім. Пакетті ана қысынен ашты көрді. Өй, бұл кәдімгі неге пайдаланатын пышақ екен деп салып қойды. Сосын айтым дедім, сонда сен пышақтың жаңағы түр түрі бола ма? Адам өлтіру үшін не арнаулы пышақ бола ма дедім да. А мынау мені өлтіреді анау деп. Сенің ақылың бар ма өзің дедім да анау тұрған. Сөйтіп ой, біз қызметіміз, сен қызмет, сен итсіңдер дедім да бұл. Сонымен қарасы солай келсін, сонымен келіп енді Астанаға түскеннен кейін, Астанадан кейін түсіп алды да тағы да бір әйел қасында үлкен еркек, ана пышақ тұр дейді ішінде. Я тұр дедім. Сосын оны тексеру керек деді. Мен айттым, мен аузымда протез бар дедім да. Сонда тексер дедім да. Сонда айтып тұрмын, менің тісім қайнау деп тұрмын. Сол үлкен адам пышақ ұстамаған не ұстайды енді дедім да. Сөйтсем ана үлкен кісі не болып тұр, сосын айттым, нағыз осы тұрған сендер ел бүлігіңмен бастап осы сендер мына қытайлық нәсіл, қара нәсілге айналғандар көргенсіздеріңді түріме қарасайшы дедім да мен.
Сонда мен қылмыскерің ұстайын ба? Не деп тексеріп тұрсың? Түрмен қарап, ой, үлкен кісі екен ғой деп жіберуге болмай ма деп қарашы мінекей. Сонда бұл не? Осындай қана кірсеңдер шын бәрі қорқыныш Қытайдың міне өзіміздің арамызда тұр қорқыныш. Сөйткен сонан егерде ақмақтық қой. Егерде сол мүмізде бір сұрақ. Шақтан қандай қауіп төніп отыр? Жұрттың бәрін пышағын несін сонан не қауіп төніп отыр? Ал? Әрбір адам мемлекет. Әрбір адам мемлекет екен түсінбегенше бұл мемлекет оңбайды. Бұл әбден мал болып кеткен сондай. Үстен тек айтып отыру керек та, олар тек сон жаңағы істеп отыру керек, не айтқан. Сондықтан өзінде ақыл жоқ. Сондықтан мына Назарбаевтың жасаған бұл Әбілістің жобасы қазір толық жұмыс атқарып тұр. Өйткені Әбілістің жобасы қалай? Адамды белгі бір неден нені оқу керек, нені білім шектеп отыру керек. Міне, бұл бір. Сол кезде ол да адам өзі бір кәдімгі тобырға айналады. Сосын адамды екіншіден мына рухани дамуға онда шектеу керек мінекей. Қазір мысалы мешіттер арқылы басқарылады ғой. Сен тек масхабтан басқа сенден мінекей адамның өзі жан өсірмеу керек. Иә, кез келген жер жан өсірмеу керек. Жанды көрген қазақ халқында осындай дәрежеге жетті. Осындай 8 түрлі не басыр. Сонан кейін мынау бір адамға табыну. Кәдімгі мына дүниеге табындырып жіберу, осы дүниеде осының бәрі кәдімгі мына қара нәсіл Қытайдың бәрін құл темірге табындыру, сендерді осы мынау техника арқылы басқару деген осылардың бәрі темір арқылы Шүкеев мырза сөйлеп жатыр. Біздер коррупцияны осы видеокамера арқылы біздер жаңағы доғарамыз дейді да. Не деген ақмақтық? Надандық, бұның бәрі надан. Не деген ақмақтық? Надандық. Енді осыдан барып біз иман болатын болса, қазір мысалы әрбір Құдайға қараған адам, Құдайдан қорқатын адам, сен ешқандай мына жерге кіруге де қорқайды. Қылмыс жасамақ түгі. Міне қазақ халқы, біз қазір иманды елге мынандай жағдай болыпты. Иманды елге айналмай, біз қазақ халқы көгеріп көктемес, біз құл темірге табынған, ол кете береді. Бір Александр Македонский елдері жаулап келе жатып, бір ауылға келіпті да. Қалса, анау жеміс деген ашық кеткен ғой. Жемістерің бәрі пісіп тұр, бәрі көлеңке, есіктерің бәрі ашық, көшеде ешкім жоқ дейді да. Сол кезде ол бірден секемден тоқтаңдар депті, әскерін айтты. Біз қазір қала осы ауылдың ішімен жүріп өтеміз. Бірде біреуің тимеңдер депті да. Сөйтсе біреу алыпта бір жауынгер ана ашқын алыпта тұрған жемістен бір жемістен алып салып қалған екен сол жерде қата қалыпты өліп кетіпті. Соған дереу сондай үкім беріпті. Болмайды мынау ұлы жеміс тимеңдер деп. Сөйтіпсе қаламдардың бәрі мешіттен намаздан шығып келатыр дейді да. Сосын тұрып енді әскерге тұрамын ғой бұл қалай деп. Айтты бізде ешқандай ұрлық та жоқ не де жоқ Құдай өзі қорғайды депті да. Сендер рұқсатсыз алдыңдар ана ауру жіберді Құдай деп. Сол Самарқан қала екен, сол сөйтіп Самарқан қаланы сөйтіп салған екен. Самарқан сондай кезінде, сондай болғанда, міне қазір жағдайда, егер де иман болатын болса, бір адам, бір біздің есіктеріміз ашық болады, бір нәрсені ұқсатсыз салуға, өйткені Құдай оның бәрі бақылап тұрады. Сол жағдайға бұл билік, ең болмаса бір қадам жасап екен. Бір қадам. Олар 100 қадам артқа жасап жатыр. Иә, 100 қадам.